Қош келдіңіздер. Менің есімім Меруерт болады. Мен каналымда көбінесе жасанды интеллект арқылы қандай сабақ беруде қолдануға болатын көрнекіліктер жасауға болатынын көрсететін боламын. Көбінесе вайб-кодинг туралы, жасанды интеллект арқылы жұмыс жасау. Бүгін мен сіздерге осындай жұмыс парақшалары, яғни инфографика, сабаққа қажетті осындай затты қалай жасауға болады, идеяны қайдан алсақ болады, сол туралы көрсеткім келеді. Ешқандай қиындығы жоқ. Бізге главный промпт деген нәрсе бар, соны үйрене алсақ болғаны. Мына жерде мен бұны ChatGPT мен жасағанмын. ChatGPT Gemini'ға қарағанда кішкене әдемірек жасайды. Бірақ ChatGPT мен де, Gemini мен де көруге болады. Енді мен биологияға қатысты, мен өзім биолог болғаннан кейін осылай жасаған. Мен қазір енді сіздерге басқа пәннен, мысалы физика пәнінен қалай жасап көрсек болады, соны көрсеткім келеді. Ол үшін мен идеяны қайдан іздесем болады? Идеяны Pinterest деген приложение или платформа бар. Pinterest деп кәдімгідей Googleға осылай Pinterest деп жазасыздар. Ішіне тіркелесіздер. Жаңағы Google аккаунттарыңызбен өздеріңіздің аккаунттарыңызды тіркеп, Google аккаунтпен сонымен тіркелесіздер. Сол жерде осындай әртүрлі суреттерді тауға болады, идеяны сол жерден іздеуге болады. Мен көбінесе идеяны осы жақтан іздеймін. Енді мен бүйтіп жаздым ағылшынша. Біз енді білеміз, ағылшынша іздесек көбірек зат шығатынын, сол себепті өте қарапайым базовый английский білімімізді қолданамыз. Міне worksheets деген зат бар, яғни жұмыс парақшасы ағылшын тілінде. Worksheets және physics. Физик деген сөзді дұрыс жазған сияқтымын. Міне physics worksheets деп іздедім. Енді бізге осындай жұмыс парақшаларын шығарып берді. Енді мен осының ішіне қазір біреуін таңдаймын. Бір стилін таңдаймын десем де болады, Мысалы, law of inertia, инерция заңы, кәдімгі инерция заңы. Осы суретті біз қазақшалап көрейік. Мына жерде Ом заңы деп тұр, Так, бұл суретті сақтаймыз. Загрузить изображение, Қазір көрейік, сақталу керек. Енді келесі Ом заңын тоже көрейік екеуінде. Сохранить изображение, загрузки, тағы work, energy, power, жұмыс, энергия және күш, менің ойымша, Енді мен физик емеспін. Менің ойымша қозғалыс заңы, law of motion. Так, сохранить загрузку. Үшеуін загрузить етіп алдым. Енді міне үш түрлі кәдімгі өзіміздің сүйікті ChatGPT-мізға кіреміз. Создать изображение деген. Негізі оны баспай қойсаңыздар да болады. Негізі ChatGPT-мен білесіздер ғой, бір белгілі бір уақыт аралығында 3 қана сурет жасай аласыздар, Немесе платный версиясы болса, әрине өте күшті көп несін жасай аласыздар. Мына бір суретті жүктеймін осында, бағанағы. Мен ойымша қозғалыс заңы деген туралы бұны жүктедім. Енді айтамын. Маған осы көрсетілген ағылшынша, бұл жерде бізде артық адам аты немесе мұғалімнің аты деген сияқты нәрсе жоқ па, соны көріп алайық. Жоқ екен. Тек ағылшынша, көрсетілген ағылшынша инфографиканы қазақ тіліне аударып, мысалы мен білмеймін, қозғалыс заңы дегенді қаншасыншы класста өтетін, 7-ші сынып деп көрейін. Сынып оқушыларына арналған қозғалыс заңы туралы ақпараттар берілген инфографиканың
суретін жасап бер. Мысалы түстерді, мысалы жаңағы розовый сондай түстер көрсетіп тұр ғой. Мысалы сізге қандай түстер ұнайды, суретін түстерін өзгертсеңіз болады. Мысалы суреттері айқын, анық, оқушыларға қызықты болатындай етіп жаса. Астына, өзіңізді авторы ретінде, мысалы, өзіңіздің аты-жөніңізді жазып қойсаңыз болады. Осындай физика пәні мұғалімі деп, ретінде, мысалы, мен инстаграмды жаза салайын. Деп жазып қой. Көрейік, қандай инфографиканы бізге жасап береді. Міне создание изображения. Так, енді біз тағы да Pinterest'ін ішін ақтарып көрейік, қандай идеялар қарастыруға болады. Мына жерде бізде бұл worksheet дегенде, бұл бізде не ғой, инфографика ақпарат беретін зат, Ал бізде worksheet ол жұмыс парақшасы, яғни оқушы ол жерде тапсырма орындау керек. Сондай заттар бар ма екен көрейін қазір. Мына жерде міне заңдардың, формулаларға арналған не бар екен, міне формулалардың тізімі. Мына жерде как будто адам өзінің қолымен конспект жазған сияқты жасалған ғой. Так. Мен сіздерге бірақ қазір worksheets'ті шынымен қалай жасап көруге болады, оны да көрсетем. Кішкене уақыт алады бұл. Біз пока көре берейік. Мысалы, басқа пәннен көрейін, мен қандай пәнді көрейін. Мысалы, биологияны көре берейін. Chemistry көрейін, химия. Ағылшынша сөздерді білмесеңіздер, ChatGPT-ға жазып, осы сөздің аудармасы қандай деп аудара берсеңіздер болады. Міне өте күшті идеялар көп, Міне кішкене басқаша стильдерді іздеп көрейік. Міне бізде өте көп идеялар, неше түрлі стильде, неше түрлі суреттерімен, оқушыға қызық бола алатындай, түсінікті бола алатындай. Мынаның бәрі жасанды интеллектпен жасалған. Осындай ағылшындардың идеяларын аламыз, қазақшаға аударамыз. Сөйтесіз де оқушыларыңызға көрсетесіздер, шығарып, А4-ға болсын, презентацияңызға болсын, қоса аласыздар. Бұны сіздер мысалы размерін жаңағы альбомный вариантта жасап бер деп ChatGPT-ға жазсаңыздар, солай жасап береді. Яғни оны аласыз да, жаңағы өзіңіздің негізге презентацияңыздың бір бетіне қоса саласыздар. Енді қазір көрейік, суретіміз дайын болып қалған сияқты. Міне, көрдіңіздер ма? Өте күшті. Так, тура сондай қылып аударып ма, көрейін. Сол сияқты, тура сол, сәл өзгерістер бар екен. Қараңыздар. Мынандай қыздың суретін қосып қойыпты, оқушының суретін. 2 ұл мен қыздың. Астына міне автор өзімнің атын жазып қойдым ғой жаңағы. Вот, сохранить етем. Бұны мен физик әріптесіме жіберіп қойайын. Міне осындай бар болғаны бір 5 минутымыз кетті ау. Ал енді мен осыдан маған жұмыс парағын жасап бер. Соны сұрап көрейін. Енді осы тақырыпқа қатысты маған оқушылардың білімін тексеретін жұмыс парақшасын жаса. Үстіне аты жөнін, сыныбын жазатын жері болсын. Әр тапсырмаға балл қосып қой.
мен қазір сіздерге кішкене тез көрсетіп отырмын, бірақ негізінде мысалы тапсырманы жай құрастыра салмаймыз ғой. Тапсырма біз арнайы мақсатқа қарап дескриптор бойынша құрастырамыз. Сол дескриптордан бізде балл бойынша сөйтіп жазамыз ғой. Мысалы біз полный мына жерде 25 балл деп тұр екен. Мысалы біз сабақта алатын 10 баллды полный жұмыс парағына 10 балл деп қоса салмаймыз. Біз оны мысалы 4 балл қылып сөйтіп жазамыз ғой. Сол үшін мына жерге мен тез жазып отырмын, бірақ сіздер өздеріңіз жасағанда кішкене тереңдетіп жазсаңыздар, промптты соған байланысты жасап береді. Маған осыны сурет ретінде жасап бер. Әдемі жарқын түстермен инфографиканың стилін қолдан, бағанағы жасаған инфографиканың стилі сияқты жасаса өте күшті болатын еді. Қазір көрейік қалай жасайды екен. Промпт деген сол осындай әріптестер. Промпт деген ешқандай қиындығы жоқ. Сіздер не қалайсыздар, ойларыңызда не бар, соны тереңдетіп, жан-жақты етіп, түсінікті етіп жазсаңыздар, өзі осы жасанды интеллект түсіне береді. Қазір көрейін қалай жасайды екен. Тағы қандай заттар көруге болады, көрейін. Парақшамыз дайын болды. Міне әдемі суреттермен, стилі өте күшті. Астына автор ретінде де атым жазылып тұр. Тақырыбы қозғалыс заңы, ат жөнін жазады, сыныбын, күнін жазады, жалпы ұпай. Тақырыбы қозғалыс заңдары, сәйкестендіру, міне дұрыс немесе бұрыс деп жазады. Үшінші сурет мысалы арбаға қандай күш әсер етеді. Төртіншісі осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Құрметті әріптестер, мен каналыма қосылып, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетсеңіздер өте қуанышты болар едім. Алдағы уақытта бұдан да көптеген видеолар күтіңіздер, және мен түсіріп қойған видеоларды қарасаңыздар болады. Сау болыңыздар және бөлісуді ұмытпаңыздар. Рахмет.